азаттық радиосында руслан меделбектің жан -Шипа психологиялық подкасты сәлеметсіз бе бұл азаттықтың жан шипа психологиялық подкасты сіздермен бірге подкасттың жүргізушісі әрі авторы руслан меделбек бүгінгі эпизодта біз өмірлік позиция және өмірлік сценарий деген тақырыпты талқыламақпыз адам өзінің өмірлік позициясын білген қаншалықты маңызды өмірлік сценарийді өзгертуге бола ма бұл тақырып мен үшін де таңсық сондықтан бұл тақырыпты транзактілік анализ бағытында жұмыс істейтін психолог әсел садумен талқылаймыз әсел подкастымызға қош келдіңіз сәлеметсіздер ме әсел саду транзактілік анализ бағытында жұмыс істейтін практик психолог он жыл жеке және топтық психотерапияда тәжірибесі мен білімі бар өзі 500 сағаттан астам жеке терапиядан өткен юнисеф және дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында әлеуметтік коммуникация саласында еңбек еткен эмоционалды сауаттылықты арттыру жайлы авторлық практикумы бар адамның өзін бағалауы және жақсы көруі эмоционалды түрде шаршау депрессия жеке шекара адамдармен қарым қатынас құру мәселелерімен жұмыс істейді әселмен біз осыған дейін жаншипаның эмоциялық сауаттылық тақырыбында бір эпизодын жазғанбыз содан кейін осы өмірлік позиция тақырыбына да бір эпизод арнайық деп шешкенбіз соның сәті бүгін түсіп отыр әсел алғашқы сауал өмірлік позиция деген не ол қалай қай жаста қалыптасады өмірлік позиция деген концепцияны кезінде франклин эрнст 1971 мың жылы ендірген өзінің мақаласында что әр адамдар әртүрлі өмірлік позицияны ұстанатындығы жайлы төрт өмірлік позиция жайлы айтып кеткен бәрін айта кетсем ол бірінші мен окей емеспін ыы сен окейсің екінші мен окей емеспін сен окей емессің екеуі де минус да? үшіншісі мен океймін бірақ сен окей емессің и төртіншісі ең ә, сау позиция мен океймін сен де окейсің жалпы өмірлік позицияның өте үлкен байланысы жаңағы өмірлік сценариймен бар сондықтан да транзактілік анализді қалаушы эрик берн кезінде айтқан что сценарий адамның негізгі ұстанымдары өзіне қатысты өмірлік позициялары Ә, жалпы жеті жасқа дейін қалыптасатындығы жайлы айтқан өткен осы кезде адам тұлғалық негізгі өзі жайлы ақпарат өзі жайлы сенімдер қалыптасады ал өмірлік позиция мен өмірлік сценарийдің қалыптасуына кім әсер етеді ә, жақсы сұрақ өмірлік позицияның қалыптасуына бірінші кезекте атана өйт, және жанындағы ә өзіне жақын адамдар өйткені бала бірінші кіммен қарым қатынас құрады сол адамдар балаға әсер етеді ең бірінші кезекте әрине ол атана, ана атасы мен әжесі өм, жақын туысқандары солай кете береді бірақ негізі атананың ата рөлі үлкен бұл жерде өйткені олар үлгі ретінде көрсетеді осындай өмірлік позиция менде бар сенде солай істе деген сияқты соған қатысты бала өзіне бір шешім қабылдайды мен де сондай боламын или мен наоборот антисценарий деп аталады ол ыыы ә, мен ондай болмаймын мен наоборот вот мамам окей болмаса мен окей болам деген сияқты или папам окей болмаса мен наоборот окей боламын деген сияқты антисценарийлық шешім қабылдауы мүмкін жаңағы өмірлік позицияның төрт түрін айтып өттіңіз ғой осылардың төртеуіне жеке жеке кеңірек тоқталып өтсек түсінікті болу үшін бірінші позиция мен окей емеспін сен окейсің бұл позицияда адам өзін ә, сенімсіз сезінеді ә, басқалардың ойы пікірі маңыздырақ сияқты боп сезіледі ол үшін а, бұны жаңағы ә, көпнесе көбінесе ә, адам ә, өзін ә, бір ә, кішкене ә, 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 депрессиялық позицияға ұқсас келеді өйткені мен окей емеспін бірақ басқалар окей мен үндемей отырайын басқалар айтсын деген сияқты позициямен мен өмір сүретін адам а, мен окей емеспін сен де окей емессің ол одан да өте ауыр позиция өйткені егер де бірінші позицияда хотя бы басқа адам окей болғандықтан бір шешімге келе алады да адам өйткені ақыл сұраса да басқаның пікіріне і ә, жүгінсе де бір шешім шығара алады ал мен окей емеспін басқа адамдар да окей емес деген позицияда шешім жоқ та өйткені бұл жерде бір тығырыққа түсіп кеткен сияқты ы ә, қалады өйткені бұл жерде ым, шешім жоқ сияқты бір бұл ж... позицияны суицидалды позиция деп те де айтуға болады өйткені бір өмірден ә, түнілу деген сияқты позиция сосын үшінші позиция мен ыыы океймін сен окей емессің ол жаңағы кішкене менсінбеушілік өзін басқа адамдардан жоғары ұстау тәкаппарлық деп айтып жатады ғой ы көбінесе бұл позициядағы адамдар өзін жоғары санайды басқаларды төмен санайды басқаларға сене алмайды сенімсіздік үлкен тек қана өзіме ғана сене аламын басқаларға сене алмаймын өйткені олар емес деген позицияда қалады ал жаңағы сау позицияда ы мен де өкеймін сен де окейсің бұл жерде бұл позицияда адам өзіне де сене алатындығын түсінеді басқаларға да сене алатындығын түсінеді сол арқылы қарым қатынаста құралады жақсы жақын адаммен болсын семья құру жағынан болсын жұмыста болсын бұл позицияны ы жеңімпаздың позициясы деп атауға да болады яғни бізді тыңдап отырған тыңдармандардың арасында өзінің позициясын іштей сезіп отырған адамдар болуы мүмкін иә yeah, яғни алғашқы үш позиция ол өмір сүруге кедергі келтіреді ғой және осы үш позициядан мен де океймін okay сен де окейсің okay позициясына қалай шығуға болады жаңағы бірінші позиция мен окей okay емеспін сен окейсің okay бұл жерде бірінші кезекте ондай позициядағы адам үшін өзіне деген сенімділікті арттыру маңызды бірінші қадам бұл жерде терапияды терапияда болсын сама рефлексия арқылы болсын өзі, өзі даму арқылы болсын ізденіс арқылы болсын өзіне ұнайтын өзіне қатысты бір іі әрекетті істеп сол арқылы сенімділікті арттыру мысалы ол өте қарапайым нәрсе болуы мүмкін бастапқа кезде ә, мен не қалаймын там м мына жаққа баруға или ана адаммен кездесуге жоқ на адаммен кездесуге или немесе мына жұмыстықа баруға или мына жұмысты басқа адамның ыыыі пікіріне емес өзінің пікіріне бірінші кезекте тыңдау оған уақыт беріп сөз саналау сосын барып енді қаласа әрине басқалармен де пікір алмасып олардың пікірін білуге де болады бірақ бірінші кезекте өзімен өзің өзін, өзін тыңдау сосын барып сол өз, пікірін сол шешім сол шешімін жүзеге асыру арқылы сол нәтижені көру арқылы өзіне деген сенімділігі солай өз, жайлап жайлап арта бастайды келесі позицияда енді жаңағы ең қиын позиция мен окей емеспін ә, и сен де окей емессің да бұл жерде енді өте ауыр позиция сондықтан да бұл жерде почти суицидальный кезде болғандықтан ә, көмекке жүгіну аса маңызды өйткені адамның өзі үшін қиын болады сондықтан да терапияға кел, келу ә, немесе жақындарынан көмек сұрау егер ондай сондай жақындары болса а, сол арқылы ыыы бірінші хотя вот мен океймін или басқалар окей емес или хотя бір позицияны окейге okay шығару маңызды да а, то, то есть басқаға деген сенімділікті арттыру арқылы болсын немесе өзіне деген сенімділікті арттыру болсын бірақ әдетте бұндай позициядағы адамдар көбінесе басқаға сенімділікті арттыру жеңілірек болады өйткені там мысалы профессионал болсын ол өз білім ісін білгендіктен ол мен сияқты адамдарға көмектесе алады маған да көмектесе алады деген сияқты сеніммен келеді солай жайлап жайлап өмірлік позициясында да дұрыстауға мүмкіндігі ашылады ыыы үшінші позиция мен океймін бірақ сен окей емессің жаңағы Ә, басқаларды ә, да өзін жоғары қою басқаларға сенбеу ә, бұл позицияда ыыы ә, маңызды нәрсе басқалардың ә, бұл жерде ондай адам прин, ә, принципе анық көреді Қа, кімнің қандай қабілеті бар кім ә, жақсы жағы бар ә, ә, сол ә, плюсын көру арқылы соған ә, сондай адамға сенімді артып көру бірақ ыыы на основе өзінің жаңағы логикалық анализ арқылы мысалы адам там күшті профессионал жүзуге мен үйрете алады соған сондықтан да мен өзім сеніп барамын деген сияқты содан үйренемін деп то есть басқаларға деген сенімді солай жайлап жайлап арттыру олардың плюсын көре бастау сол арқылы ол өзінің жаңағы басқаларға деген сенімсіздігінен м бірақ жайлап жайлап ы арқылы да тоже ол қалыптастыра алады ы өйткені егер де олар істемейтін болса ол позиция одан сайын ә, ы как это усугубляться жылдар өте келе енді әр адам үшін даму маңызды сау позицияда болу маңызды не үшін жаңағы мен окей сен океймін өйткені біздің адам болғандықтан біз әлеуметтік ә, ортада өмір сүру біз үшін маңызды болғандықтан біздің денсаулығымыз үшін болсын менталды мен жалпы өміріміздің жақсы қалыптасу үшін болсын Ө, бізге қарым қатынасты жақсарту үшін мақсатында Ө, бұл позицияға келу Ө, бақытты болудың жолыды. жолы да енді ә, мен окей сен окей деген позицияғада тұру тоже адамның өзін өзіне деген саморефлексиясын рефлексиясын өзін дамытуын талап етеді тоже ыыы өйткені әр кезде әр қайсымыз осы позициялардың арасында ыыы алмалы болып ауыспалы болып тұру мүмкін бірақ қазіргі кезде сіздің өмірлік позицияңыз қайда екенін түсіну маңызды чтобы түсіну үшін қалай мен жаңағы сау позицияға келуім үшін то есть а нүктесінен б нүктесіне келу үшін мен қайда екенімді бірінші анализ деп табу өте маңызды яғни ұққаным жаңағы мен океймін сен окейсің бұл адам өзіне сенетін өзінің минустарын плюстерін де қабылдай алатын өзінің түрін болмысын әлсіз тұстарын мықты тұстарын қабылдайтын адам ал ө, мен окей емеспін сен окейсің бұл жаңағы құрбан позициясында ғой ал мен океймін сен окей емессің ол жаңа құтқарушы позициясында болуы мүмкін ғой өйткені ол адам окей okay емес мен океймін okay ол адамды құтқарып қалуым керек көмектесуім керек ол шешім қабылдай алмайды мен оның орнына шешім қабылдауым керек деген сияқты ал мен окей емеспін сен окей емессің ол енді жаңағы депрессия өмірден түңілу ал жаңағы өмірлік позициядағы ыыы мен окей емеспін сен окей емессің мен ыыы океймін сен окей емессің иә одан кейін жаңағы мен окей емеспін сен окейсің осы позициялар бала кезде ата аналардан немесе жаңағы үлкендерден көрген қандай әрекеттерден қалыптасады мысалы көршінің баласымен салыстыру сондай оқиғалар көп қой ыыы ә, сенің қолыңнан түк келмейді ыдыс жуа алмайсың деген сияқты бір ә, кемсітулер ата аналардың тарапынан айтылған осындай жайттар өмірлік позицияға әсер етеді ғой иә тарқатып айтсақ қандай әрекеттер ата аналардың өмірлік позицияны қалыптастыруға әсер етеді иә ата ананың кез келген послание деп байды, жатады ғой ә, айтылған сөздері балаға ә, баланың өзін, өзі жайлы ы ә, пікірінің қалыптасуына тікелей әсер етеді өйткені ата ана ә, бала үшін авторитет бірінші авторитет өсе келе ол түсінеді басқа да авторитеттер бар екендігін бірақ бірінші кезде ата анаға оның өмірі қауіпсіздігі жалпы дамуы байланысты болғандықтан тәуелсіз болғандықтан бала психологиялық болсын физиологиялық болсын барлық жағынан тәуелсіз болғандықтан ата ананың айтқаны ұм, зан ретінде ііі как ақиқат ретінде ұм, 100% жүз пайыз қабылданады сондықтан да ата ана баланы жаңағы сіз айтқандай салыстыратын болса басқалармен ол тікелей жаңағы жолы что сен окей емессің дегеннің басқаша түрі тағы да мысалы баланы себепсізді ну ұру да например ну қол көтермеу өте маңызды қол көтеру арқылы ұру арқылы бала да соны тікелей сезінеді мен окей сондықтан да мені ұруға болады екен деген ә, шешім қабылдайды сценарий тағы бір айтатын мысалы ата аналар баласын жаңағы сен мықтысың сен ешкімнен кем емессің сен бәрінен үздіксің сен ешқашан жеңілмейсің дегенді көп айтса ол балаларда жаңағы мен океймін басқаларыңның барлығы окей емес деген позиция қалыптасатын сияқты бұл позицияда ол бала үшін де ауыр өйткені оған ә, прямой ә, послание мықты болу ал өмірде әртүрлі жағдайлар болады мысалы ауырып қалады адам ә, жұмысынан айырылып қалады немесе бір форс мажорлар болады и мықты болу кейде мүмкін емес болады Сон, сол кезде ол адам үшін өте ауыр болады да и қатты депрессияға түсіп кетеді өйткені образы бәрі шашылып қалды ғой өзі жайлы о егер оған сәйкес келмесем значит мен өмір сүруіме құқығым жоқ деген сияқты ыы подсознательно сондай не болады сосын адам қатты депрессияға түсіп ішімдік болсын жаман нәрселерге ілініп солай кетеді ал шын мәнінде сау адамның позициясы мен мықты да бола мен әлсіз де бола аламын мен ауыра да аламын мен, мен әртүрлі жағдайларда болуы мүмкін это нормально мен супермен мен емеспін да марвеловский қарапайым адаммын ал ата аналарға кеңес берейікші осы жерде қазір бала тәрбиелеп отырған иә ол баласы жаңағы мен де окимін сен де окисің деген позицияда өсу үшін ата аналар не істеу керек қазір балаларына бұл жерде ө, бірінші кезекте әрине атана өзінен бастау керек ө, мен мысалы не үшін балалармен жұмыс істемеймін основном ы ата келген кезде мен айтамын давайте сізбен жұмыс істейік өйткені сіз қалай өзіңізді қалыптастырасыз балаңыз да сізге қарап өсет ііі айтады ғой жаңағы балаңызды тәрбиелемеңіз өзіңізді тәрбиелесеңіз бала сіздің үлгіңізбен өседі то есть сіздің не айтқаныңызды ол сақтамайды бірақ сіздің қалай өмір сүргеніңізді қалай басқа адамдармен қалай әйеліңізбен или өзіңіз жұбайыңызбен араласқаныңызды көріп модель ретінде автоматически алады ыыы енді жаңағы ұрмау жайлы по моему барлық жақтан айтылып жатыр и егер де даже ол қатты қиын болса да сіздер өздеріңізді эмоцияны түсіну арқылы жаңағы енді ұрудың астында ашу ашудың астында қорқыныш соның бәрін проживать ету арқылы сізде уже андай реакция болмайды балаға қатты сондай срыв да обычно бала ә, срываться етіп қалады отыгрывание ғой енді психологиялық термин айтқанда іште болып жатқан эмоцияны сезінудің орнына барып баланы ұра салу ал егер де өз ішіңіздегі эмоцияны сезініп оған орын беріп проживать етіп оның жаңағы астарында қажеттіліктерін түсінген кезде сізде ондай даже қажеттілік болмайды өйткені сіз уже өзі өзіңізді өзіңіз түсініп тұрсыз и балаға да а, басқаша көз көзқараспен қарауға ресурс алып аласыз бүгінгі әңгіме барысында түсінгенім мен мен бұрын осыдан бір төрт бес жыл бұрын бәлкім жаңағы мен окей емеспін сен окейсің кейбір сәттерде мен океймін okay сен окей okay емессің деген позицияларда жүрген екенмін де өйткені кейбір інілерім үшін шешім қабылдайтынмын маған олар шешім қабылдай алмайтын сияқты істеріне араласып мен олар үшін шешім қабылдап өйткені оларға сенбейтінмін де кейбір сәттерде басқа біреулерден жаңағы маған назар аударту үшін жаңағыдай ауырып қалып немесе сондай бір сәттер болған кейін терапиядан кейін барып мен өзімнің әрбір ситуацияға басқадай қарай бастадым да яғни әлсіз болу да жылау да күлу де барлығы норма өйткені бала кезде қарқылдап күлсең жаңағы көп күлген бір жылайды деген сияқты немесе неге күліп отырсың неге жыртыңдап отырсың деген сияқты шектеулер болды ғой үлкендердің тарапынан соның барлығын түсіне бастадым да мен осы подкастқа дайындалып отырған кезде де түсіндім де менің позициям қазір енді жүз пайыз болмаса да бір өзімнің өміріме кедергі келтірмейтіндей мен де окей басқалар да окей деген бір позицияға келген екенмін де қазір әр адам ересек әр адам өзінің ойы бар өзі үшін шешім қабылдау керек мен ешқандай ол үшін шешім қабылдамаймын деген бір позицияға ыыы ә, келдім де осы жерде бір сұрақ туындап отыр мынау өмірлік позиция мен өмірлік сценарийдің айырмашылығы қандай әлде екеуі біреу ма жақсы сұрақ мен ойланбаппын бірақ негізі екі түрлі нәрсе өйткені ыыы енді бұл қалай концепциялар ғой бұл жаңағы сценарий жайлы эрик берн айтып кеткен потом штайнер клод штайнер ө, жалғастырған қазір сценарийдің түрлерін де айтып кетсем болады чтобы ә, түсініктірек болу үшін а өмірлік позицияны жаңағы тоже транзакторлык аналитик Фран, франклин эрнест айтып кеткен бұл енді екі концепцияның мақсаты жалпы адамның қалай өзі жайлы басқ бұлар жайлы жалпы қоғам жайлы көз қарасын как көзқарасын қалыптасатындығы қалай оның өміріне ол әсер ететіндігі ә, бұл бұл сәтте сценарийда ішіне кіретін сияқты меніңше өйткені өмірлік позицияның ішіне уже сценарийлар жеке жеке болып кіреді мысалы эрик берн і сценарийді үш түрлі сценарий бар деп айтқан іы жаңағы жеңімпаздың сценариі когда адам өзінің қойған мақсатына жетеді ол бұл жерде даже не то что ол успешный успех деп жатады ғой жаңағы инстаграмда ол жайлы емес ал ол өзінің, например бақытты сезінеді оның қарым қатынасы адамдармен жақсы оның жақсы көретін адам бар өзінің жақсы көретін жұмысы бар то есть ол барлық сферадан баланс тапқан ә, бір жақты ғана емес сақшаны ғана қумалап или карьераны ғана қумалап емес жан жақты баланс балансты ұстай отыра сол арқылы ол өзін бақытты сезінеді сол жеңімпаз сценарий да то есть ә, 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 екінші жаңағы сценарий ол ә, жаңағы жеңілген адамның сценарий ол әм, Құрған, ғам, например адам көп іііы ә, там PhD оқы, там еще что то бірақтан ә, бақытсыз болып қалды өйткені ә, ну внешне социально табысты бірақ жеке өмірінде мүмкін ну ондай болмауы мүмкін ол тоже жеңілген позициясына кіреді өйткені ііі все равно барлық жағынан баланс ә, енді қатты ұсталған жоқ бірақ дегенмен де соған ұмтылса болады да а и үшінші позиция жаңа қарапайым банальный сценарий деп аталады бұл жерде ыыы қарапайым адамның өмірін сүру туылу ә, там мектеп бітіру мүмкін университет бітіру жұмыс істеу бала ыыы туу деген сияқты сонымен бітеді ну как бы ешқандай выдающийся ну ешқандай бір адамның өмірінің уникальностін өзінің талантын раскрывать ете алмай қалған қарапайым сценарий ыыы штайнер өмі, мысалы үш сценарийді бөледі мысалы айтып айты өткен что махаббатсыз сценарий когда адам өмірі өзіне болсын басқаларға болсын басқа адамдарға болсын жылылықты көрсете алмауы да кейбір адамдар шынымен де өзінің ішіндегі сезімін аыы ә, білдіре алмайды өйткені онда ондай үлгі болмаған и сондай сценарийде қалып кету мүмкін да Бе, махаббатсыз и, екінші сценарий ол ә, ә, ақылсыз то есть ақылға ешнәрсені салмай просто вот ешнәрсені ақылға таразыламай жай ғана өмір сүру ыыы үшінші сценарий қуанышсыз ыыы сценарий ол когда адам өзінің жетістіктеріне қуана алмауы қуанышқа вообще орын болмауы тоже бұл жерде енді әрине сценарий не үшін маңызды білу өйткені сценарийді білу арқылы адам қай точкада тұрғанын түсіне алады а мен оказывается осындай сценариймен өмір жатыр екенмін ғой а оказывается мен қуанышсыз өмір сүріп жүр ғой а мен оказывается махаббатсыз өмір сүріп жүр екенмін ғой онда мен қалай өз өміріме қуанышты махаббатты ақылды еңгізелам. енгізе не істеуім керек ол үшін деген сияқты сұрақтар қою арқылы жайлап жайлап сол бағытта қадам жасау арқылы анализдеу арқылы өзінің қателіктерін анализдеу арқылы жаңа шешімдерді қабылдайды сценарий да и өзгермейтін сценарий жоқ әрине оны өзгерту үлкен ә, еңбекті жұмысты қажет етеді бірақ оны өзгерту мүмкін ол енді ыы ә, тем более біздің қазіргі кезде психология бар кезде әбден мүмкін нәрсе менің бір досым бар 33 үш жаста колледж ғана бітірген қазір өмір салтын өмірін өзгерткісі келеді және өзгертудің бір жолы ол университетте оқып жаңа мамандық игеру деп біледі негізі университетте оқу оның арманы бірақ ішінде бір кедергі бар жаңағы отыздан асып кеттім өзімнен кішкентай 17-18 жастағы балалармен оқып отырам ба ұят емес пе деген бір ішінде өзім мазалайтын ойлар бар осы жерде бір сұрақ адам 30-40 жаста өмірлік позициясын өмірлік сценарийін өмір салтын өзгертуі мүмкін бе өзгерте ала ма адам шешім қабылдап тұр өмірлік сценарийге оның болуына реализация сыр, жүзеге асу үшін адам шешім қабылдап сол өмір сүру керек то есть бұл жерде ең маңызды нәрсе что адамның таңдауы бар ол ыыы точно айталады. мен 35 бестемін мен барып 18 сегіз жасар адамдармен отырамын маған қызық он сегіза қазіргі он жа, сегіз жасар балалар қалай вообще мыслят олармен дос болғым келеді мысалы менде 18 сегіз жасар досым болса ұм, неге болмасқа да әбден мүмкін ә, мен мысалы әртүрлі историялар қазір бар да сексен да университетке түсіп жатқан адамдар бар мен өзім мысалы психолог ретінде тоже отыз жасымда бардым екінші образование алу үшін ну то есть менен кішкентай адамдар отырды ну бакалаврды алу үшін например ыыы сондықтан да енді бұл жерде егерде егер де адам басқа историяларды көріп ыыы есту арқылы бір ііі вдохновение шабыт алады сондықтан да біз үшін басқалардың историясы не үшін қызықты өйткені біз сол арқылы а мен де істей алады а ана адам істей алды мен де істей алады ғой деген сондай бір шабыт аламыз сондықтан да біз сондай оқығанды жақсы көреміз не үшін соны әлеуметтік желілер біз үшін қызықты өйткені біздің миіміз солай қалыптасқан біз басқаларға қарап бізде солай үйренеміз поэтому не үшін окружение ә, жан жағындағы адамдар қандай пример көрсетіп тұрған адам үшін тоже маңызды сол арқылы сценарий өзгереді өйткені ұмтыла бастайды адам менің басқа таңдауым бар екен ғой мен сияқты 35 бес жасар адам а, мүмкін сол университетке барғанда сол сияқты мүмкін қырық жасар адам бірге отыруы мүмкін қайдан білесің мысалы ешкім білмейді мүмкін даже елу жасар адам отыруы мүмкін бүгінгі подкаст барысында мен де айттым ғой өмірлік позициямды өмірлік сценариімді өзгертуге психологпен терапия қатты көмектесті деп сіз маман ретінде біздің тыңдармандарға осы өмірлік позицияны өмірлік сценарийді өзгертудегі терапияның маңызын түсіндіріп берсеңіз мысалы жаңағы сіздің досыңыз да мысалы терапевтқа келсе там мен ол кісіге сұрақтар қоюшы едім не үшін сіз ойлайсыз что ыыы ә, там отыз бес жасар адамның өмірі аяқталды деп шын мәнінде солай ма өмір қанша жаста ә, аяқталады деген сияқты оны кім анықтайды деген сияқты әртүрлі сұрақтар қою арқылы адам уже басқаша ойды қалыптастырады басқаша ойды қалыптастыру арқылы жаңа шешімдер қабылдайды жаңа шешімдер қабылдау арқылы жаңа әрекет жасайды жаңа әрекеттер жасау арқылы оның жаңа өмірі жаңа сценарийі қалыптаса бастайды мен ыыы оқырмандарға енді напоследик ә, бір задание сияқты бергім келіп отыр ыыы ә, жаңағы сценарий жайлы айттық өмірлік позиция жайлы айттық жалпы жай ғана өздеріңіз ойланып көрсеңіздер болады сіздің өміріңіз қандай кітапқа ұқсайды қандай жанрға ұқсайды киноның да мүмкін ол комедия ма мүмкін ол трагедия ма мүмкін ол драма ма или мелодрама ма мүмкін фантастика да мүмкін да Ә, сол ә, жәлі жайлы ойланып қарап ыыы ә, көріңіз сол арқылы сіз өзіңіздің өмірлік сценарийіңізға да примерно бір сол бағытты табуға мүмкіндік ә, аласыз немесе сол терапияда да ә, оны зерттеуге болады бірақ уже даже сол арқылы сіз өзіңіз а ә, мен оказывается мына жанрда өмір сүреді екенмін ғой мен өзіме осындай как это тон да сондай беріп қойған настройка беріп қойған екен ғой деген сияқты ыыы сол жайлы ойланып көруге шақырамын рахмет әсел бүгінгі подкасттан кейін біздің тыңдармандар өзінің өмірлік сценарийі өмірлік позициясының қазір қай жерде екенін қандай сценарийде өмір сүріп жатқанын қандай позицияда өмір сүріп жүргенін түсінді деп ойлаймын бұл тақырыпқа алдағы уақытта әлі де орала жатармыз жаншипаның бүгінгі эпизоды осымен тәмам басқа да эпизодтарымызды азаттық сайтынан азаттықтың ютуб каналынан Google подкасттан Apple подкасттан тыңдай аласыздар жүректеріңіз жан дүниелеріңізге тыныштық тілейміз сау болыңыздар